Сәлем, достар, бұл ревью біз бастаймыз. Асылхан Төлеповтың сөзінше, осы уақытқа дейін кино нарықта тер төккендерге түрлі марапаттар ұсынылғанымен, театрда қызмет ететіндердің еңбегі еленбей келеді. Актердің бұл пікірін әріптестері де бір ауыздан қолдап отыр. Өнерпаздардың өзара талқысына түскен бұл даулы тақырып сахнагер ұлттық премиясында да қозғалды. Сахнагер еліміздегі театр өнеріне өлшеусіз үлес қосқан таланттарға табысталатын тұңғыш премия. Өткен жыл Астанада тұсау кесілген ұлттық бәйге биыл Алатау баурайында өтті. Асанәлі Әшімов басқаратын Қазақстан театрлар қауымдастығының шешімімен 20-ға жуық жастар үміт номинациясын еншіледі. Ал әріптестеріне аталмыш сыйлықты табыстаған Асылхан Төлепов театр актерлары үшін бұрын соңды мұндай марапаттың болмағанын айтады. Ештеңемен сахнаны алдай алмайсың, ештеңемен сахнаны айырбастай алмайсың деген сол сияқты. Мен оның сахнаны орны бөлек, театр өнеріне кішкене көбірек көңіл бөлінген дұрыс сияқты деп ойлаймын. Асылханның бұл сөзін Дәурен Серғазин де растайды. Сахнагер 2018 бәйгесінде үздік актер атанған өнер иесі театр үшін тер төгіп жүрген таланттардың бірі. Кенже қалып жатыр, бірақ театрдың жасап жұмысы өте үлкен. Орасан театр енді біз сол марапат үшін жұмыс істеп жатқан жоқ, біз сол халықтың көңілі үшін, Қазақстанымыздың мәдениетін өз үшін жұмыс істеп жатырмыз. Ал үздік опера солисті номинациясында жүзден жүйрік шыққан әлем танитын Сүндет Байғожин. Тек қана үміттеп, оған үміттендіргіздіріп, оған жаңағы наградасын беріп, әрине түсінікті, бірақ ол үмітті ары қарай қазақтың елін шетелге шығаратындай қылып, еліміздің өнерін шынайы таныстыратын, сол жаңағы өнер майталмандарын ары қарай жетелеу керек. Орта жолдан тастап кетуге болмайды. Еліміздің театрлар ассоциациясы жастармен қатар аға буынды да ұмыт қалдырмаған. Сахналық ғұмыр сыйлығы Қазақстанның халық әртісі Сәбит Оразбаевқа бұйырса, Есмұхан Убаев театр өнерінің дамуына ерекше қосқан үлесі үшін марапатына лайық деп танылды. Сондай-ақ сахнагер ұлттық премиясында үздік сахна суретшісі, үздік менеджер, үздік театр сыншысы, үздік драматург, екінші пландағы үздік актер әрі актриса және үздік балет әртісі сынды жүлделер де табысталды.